Айлығымыз шайлығымызға жетпейді. Апта ыстық пен қара суыққа қарамай еткен еңбегіміз алатын жалақымызға татымайды. 65 мың жалақымен бүтін отбасын асырап отырған жасыл тараздықтар мекеме басшыларына өкпесі қара қазандай. Облыс әкімі жанынан құрылған қоғамдық қабылдау кеңесінің мүшелеріне осылай деп арызын айта келген жұмысшылар қымбатшылық қыспаққа алған қазіргі заманда еңбек ақыларын көтеруді сұрайды. Көбейтсін, продукты қымбат, 65 мың деген не ол бізге? Жол кіреріміз бар, күніге 200 теңгеден кетеді, ары бер жүргеніміз бар. Бізде не отпускной жоқ, бізде заверенность төленбейді ештеңке. Жасыл Тараз жұмысшыларының жалақысын көтеру жөніндегі мәселе бұған дейін де талай айтылып келеді. Алайда әзірге естір құлақ жанашайтын жан табылмай тұр. Табанақы маңдай терімізбен тапқан табысымыз тым аз деген мекеме жұмысшыларының 200 адам қол қойған арыздары қоқыстан табылған. Яғни мәселені шешуді бір-біріне сілтеген шенеуніктердің ешқайсысы білек сыбанып бұл іске кіріспеген. Мен барған кезде отчет сайып деген мусордан шығып, ешқандай қаралынбаған. Мен айтайын деген мәселе, бұлар қысы жазы 40 градус, 50 градус неде бұл кісілер жұмыс істейді. Әйел балалар, ол жерде жұмыс істейтін кімдер? Соқыр, мүгедек, мақау, сотталған, үй жай жоқ, баратын жері жоқ, айлықтан пенсионный фонд жүрмейді, списокке берілмейді. Айжан Жүнісбекова жасы 60-қа таяп қалса да көшені қоқыстан тазартып, шаһарды абаттандыруға атсалысып жүргендердің бірі. Зейнеттік жасқа әлі біраз жыл бар болғандықтан күнкөрісін осы жұмыстан табуға мәжбүр. Бірақ ауыз жармайтын айлығы азық-түліктен артылмайды. Коммуналдарымыз төлей алмаймыз. Мен өзім қарызым жасыл таразға 30 мың бар. Замусым. Қалай төлеймін? Өйткені кредитім бар деген бар. Қолдан қатынап істеймін. Бір кусочек қағаз берші. Алдар айтып, қосымша жақын осы жер. Шөлді алқабында да шешілмеген шаруа шаш етектен. Жылдар бойы таза ауыз су мен тегіс жолға, жарыққа жармай-ақ қойған жұртшылықты мұндай жоқшылық әбден қажытқан сыңайлы. Бізге жаңағы балалар алаған ешнәрсе керек емес, біздің көшелерімізді жөндеп берсеңіз. Мына свет салып берсін, азанда ақшамен шығамыз жұмысқа, маңдайға біреу ұрып кетеді, білмейміз кім ұрған, тас қараңғы көшеде. Сосын не жоқ, жаңағы қар жауған күні көшеде жүру мүмкіндігі жоқ. Даже таксилер де кірмейді көшеге ше. Себебі жолым жаман. Ең өзі жолдарға кішкентай бір не көрсетсеңіздер. Басқа ештеңе сұрамаймын. Тараздағы Доснар сауда орталығының артындағы жатақхананың да жағдайы мәз емес дейді жұрт. Ол олма 13-ші шағын аудан тұрғындары еккен талдарағына суаруға су таппай қурап жатқанын айтса, Арынбек Оңлабековтің қаланың атқамінерлерінің шикі тірлігіне қарын ашады. Қадағалаудың жоқтығынан қазына қаражаты желге шуда дейді ол. Айша Бибі көші дейміз. Соның бойында жабаттандыру жұмысын жасады, бірақ та келіп те жартысынан сәл астады, тоқтатып та қалды. Бір қара талдарды отырғызып кетті. Мынау ЖКХ-ның жасыл тараздың тірлігі, қаланың әкімінің тірлігі болды да. Ол талдың ұзындығын байып бар болған мынандай шырық. Әдетте мен есептедім, ол жерге 1000 тал отырғызылды. Сол 1000 талдан 30 талды қалды ма, қалған жоқ па сондай. Оңдырман тірлікте жоқ, сол бойда ол тал өнбей қалды. Қаған жұмыс, самерғаны қаған жұмыс келген жоқ. Қоғамдық қабылдау кеңсесіне келгендердің мұң мұқтажын жауаптылар қағазға түртіп алды. Мәселенің мәнісіне қарай құзырлы мекемелерге жолдауға сөз беріп, қолдан келгенше көмек көрсетеміз десті. Қолымыздан келгенше сіздерді сұрақтарыңызды шешуге тырысамыз. Шөлдалаң енді өздеріңіз білесіз, сәл уақыт керек. Мәселенің қалай шешілері жауаптылардың арына аманат. Бұл жақында ғана құрылған қоғамдық қабылдау кеңсесінің іскерлігі мен абыройына да сын болғалы тұр. Айгүл Тілеуханқызы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс.